Жалған ақша жасап, миллиондап табыс тапқан жеке кәсіпкер ұсталды. Қағазды шынайы валютаға алмастырған 33 жастағы Алматы облысының азаматшасы 1,2 миллион теңгені сатпақ болған жерінен құрықталды. Жедел іздестіру жұмыстары барысында сатуға дайындап қойған өзге де құнды қағаздар тәркіленді. Күдікті оңай жолмен табыс табу үшін қарапайым компьютер және принтерді пайдаланған. Купюры номиналом 2000 тенге, номер БВ-831-41-44, все номера идентичны. Да, бұл сізбеміз кейінен пайдаланатын 2000 тенге емес, жалған ақша. Экономикалық тергеу қызметінің жүргізген жедел іздестіру жұмыстары барысында қап қаржыны сатпақ болған Алматы облысының тұрғыны құрықталды. Күдіктінің қоржына номинал 1000 және 2000 тенгелік, жалпы сомасы 1,2 миллион болатын жалған ақша шыққан. Қазіргі таңда тергеу барысында анықталғандай, бұл азаматша соңғы 6 айда осындай заңсыздықпен айналысқандығы анықталды. Және әрбір сатылған ақшаның 50%-ын, яғни 50%-ын нақты ақшаға айырбастап отырған. Егер 1000 теңге жалған ақша сатылған болса, 500 жалған емес ақшаға сатып отырған. Күдікті құнды қағаздарды Алматы қаласындағы жарнама парақшалары мен ақпараттық қағаздарды шығаруға арналған жеке баспасында жасаған. Тексеріс барысында ақша басуға қажетті қағаздар, принтер мен компьютер тәркіленді. Сатуға дайындалған жалған ақшаның жалпы сомасы 2 миллион 225 мың теңгені құрайды. Номинал 10 мың теңгелік жалған ақшалар алғаш рет жасалған. Біздің тергеу тәжірибеміз көрсеткендей, негізінен жалған ақша жасаушылар 1 мыңдық, 2 мыңдық және 5 мыңдық купюраларды қолдан жасауға әуес. Және егер жалған ақшалардың географиясына келетін болсақ, негізгі бөлігі, яғни 54% Алматы қаласында анықталды, 20%-дан астамы Павлодар облысында және 7% Астана қаласында алынған болады. Жалған ақша жасап сатумен айналысқан азаматшаға қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 231-ші бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Аршын Кемелжан, Кенже Амраев, Хабар 24, Алматы.